Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн! Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін өте дәмді морковный икра жасаймын. Оған қажетті помидор, қызанақ, бұрыш, сәбіз, чеснок және ашты бұрыш. Бірден пиязды қуырып аламыз 5 минуттай. Одан кейін сәбізді кәдімгідей 20 минуттай қуырып аламыз. Одан кейін помидорды құямыз. Содан жақсылап тұрып араластырамыз. Өте дәмді қыста жейтін салат. Және оған 2 ас қасық қант, 1,5 қасық тұз саламыз. Жақсылап тұрып араластырамыз. Міне, тәтті бұрыш қосамыз. Жақсылап тұрып араластырамыз. Өте дәмді салат болып шығады. Мен мына жерде аскөк, чеснок және ашты бұрышты бәрін турап қостым.